Карантин салдарынан Қазақстанда алтын зергерлік бұйымдардың сатылымы төмендеді. Қымбат металл 2020 жылдың ең тиімді инвестициясы деп танылғанымен, қазір қазақстандықтардың алтынға қаржы құюға асыған емес. Тақырыпты әріптесім Ғазиза Мұхамметжанова жалғастырады. Ғазиза, эфир сіздің өзіңізде. Рахмет, Азамат. Әрине, карантин зергерлік бизнеске де әсер етті. Тойлар болмағандықтан, мерекелік жиындардағы басты кәдеге айналған қымбат әшекейлерге сұраныс төмендеген. Дегенмен, алтыннан жасалған бұйымдар биыл 10%-ке қымбаттады. Жай жапсарын сәлден соң айтып береміз. Елімізде сатылатын алтын әшекейлердің 95% жасанды немесе контрабандалық бұйымдар. Олар Қазақстанға көрші елден заңсыз әкелінеді немесе жасырын шеберханаларда дайындалады. Қазақстанның зергерлер лигасы осылай деп мәлімдеді. Жасырын шеберханалардың жабдықтары әшекейлерге ресей, түрік, тіпті итальяндық өндірушілер шығарған деген жалған таңба қоюға мүмкіндік береді. Зергерлер лигасының хабарлауынша, ресейде зергерлік бұйымдар шығаратын 5000-ға жуық кәсіпорын жұмыс істейді. Ал онда дайындалған ресейлік бұйымдардың 48% біздің елге экспортталады. Және алтын әшекейлерді республика аумағына әкелу үшін қосымша құн салығы төленбейтін көрінеді. Қазақстанның зергерлер лигасының төрағасы Қайсар Жұмағалиевтің айтуынша, Түркияның алтын әшекейлері де елімізге осындай жолмен келеді. Жалпы алғанда, мың зергерлік бұйымның тек 2-үшеуі ғана отандық өнім. Зергерлер лигасының басшысы Қайсар Жұмағалиев нарықта бәсекелестік тең дәрежеде емес деп есептейді. Оның пікірінше, контрабандамен күресу керек. Әйтпесе, мұндай жағдайда заңға бағынатын зергерлерге кәсібін тоқтатуға тура келеді. Сонымен қатар, кәсіпкерлер шикізатты сатып алу кезіндегі қосымша құн салығынан босатуды сұрайды. Бұл салықпен қазақстандық зауыттардан алтын сатып алу тиімсіз. Сондықтан отандық кәсіпкерлер ломбардтардан алтын зергерлік бұйымдарды сатып алып, балқытады. Ал кейбіреулері алтын өндіретін кәсіпорындардан ұрланған қымбат металды алатын көрінеді. Жалпы мамандардың айтуынша, егер зергерлік бұйымдарды көлеңкеден шығарып, отандық өндірісті жолға қойса, онда мемлекеттік бюджетке жыл сайын 40 миллиард теңгеге жуық салық түседі. Бүгінде қазақстандық зергерлік саладағы қаржы айналымы 300 миллиард теңгеге бағаланып отыр. Ал әлемде алтын қайтадан арзандап жатыр. Сейсенбіде Нью-Йорктегі споттық трой унциясы шамамен 4%-ке төмендеді. Қыркүйекте жеткізілетін алтын фьючерстерде Комекс биржасында 4%-ке арзандап, бір унция үшін 1957 доллардан саудаланып жатыр. Осылайша бір тәулікте алтын бағасы 103 долларға төмендеген. Бұл 2013 жылдан бері болған ең ірі құлдырау, дейді сарапшылар. Жыл басынан бері инвесторлар биржалық қорларға 39 миллиард доллардан астам қаржы салған. Салдарынан алтын 35%-ке қымбаттады. Әлемдегі орталық банктер проценттік мөлшерлемелерді төмендеткеннен кейін инвесторлар дәстүрлі қаржы құралдарынан ақша табу мүмкіндігінен айрылды десек болады. Сондықтан олар қаржысын алтынға құя бастады. Айта кетейік, бүгін Лондон биржасында алтынның унциясы 1925 доллар 50 центке сатылуда. Ал қазір нарықтағы баға айдары, бүгін қазақстандықтар қатты тұрмыстық қалдықтарды шығару үшін қанша төлейтінін айтамыз. Тараздықтар қоқысты шығаруға адам басына 95 теңге төлейді. Ал Петропавлда коммуналдық қызметтің бұл түрі 200 теңге тұрады. Қарғандылықтар қоқыс төккен үшін адам басына 214 теңге береді. Атырауда да аталмыш қызмет түрі 214 теңге тұрады. Ал Өскеменде қатты тұрмыстық қалдықтарды шығаруға бір адам 300 теңге төлейді. Қостанайлықтар қоқыс шығару қызметіне айына 351 теңгеден жұмсайды. Нұр-Сұлтан қаласында қоқыс төгу қызметі адам басына 390 теңге. Соңғы ақпарат. Отандық қаржы нарығындағы сауда-саттық нәтижесі бойынша доллардың орташа бағамы 417 теңге 99 тиын, евро 492 теңге 14 тиын, рубль 5 теңге 70 тиын. Мендегі ақпарат осындай. Азамат, сөз кезек өзіңізде. Рахмет, Ғазиза. Қадірлі көрермен, сіздер жаңа іскердің ісі айдарын көрдіңіздер. Біз жаңалықтарымызды жалғастырамыз.